Әріптестерге мың алғыс, жұма көңілді болғай. Ал біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. 16 қыркүйекте ел және әлем тарихында қандай оқиғалар болды? Оны білу үшін бейне материалға назар аударайық. жылы дәл осы күні орыстың даңқты қолбасшысы Михаил Кутузов дүниеге келді. 157 жыл бұрын Қытай Республикасының тұңғыш президенті Юань Шикай туылған болатын. 10 жыл бұрын Алматы облысы Қарасай ауданында Наурызбай батырға ескерткіш ашылды. 11 жыл бұрын Түркияның Измир қаласында Қазақстан Республикасының құрметті консулдығының салтанатты ашылу рәсімі өтті. 3-дерге қарағанда ер азаматтар эмоциясын тежей алады. Дегенмен ер азамат психологиялық сынақтарға төтеп бере алмайды. Оның рас күлбаршын күйзеліске тап болған ер азамат бірден морт сынады. Ал әйелдер қауымы көп қиналса да тығырықтан шығар жол табады. Ер адам мен әйел психологиясының тағы қандай ерекшеліктері бар? Бұл сауалға бейнематериалдан жауап табамыз. Бүкіл адамзат өмірі адам ата мен хауа анадан бастау алды деген аңызға сүйенсек, қоғамда әйел атаулы әрдайым ер адамнан бір саты төмен тұрады деген түсінік қалыптасқан. Десекте заманауи тіршілік ағымына көш берсек, қыз келіншектің басым бөлігі бұл пікірді құптамайды. Жұмыс бастылығына, табатын қаражатына байланысты өзін ер адамнан кем көрмейді. Ер адамдарда, мысалы, көбінесе, олар психологиялық жағынан алғанда кішкене әлсізде болып келеді. Олар жаңағы тәуелділікке, жаңағы арақ ішіп кетуі мүмкін, немесе темекіге болуы мүмкін. Олар көбінесе өзінің жаңағы психоэмоционалдық көңіл күйін әйел адамдардың көзіне, достарының көзіне көрсетпеуі мүмкін. Ол жаңағы әртүрлі жаңағы жиындар болсын, сол кезде ашуы бұлыққан кезде ол сол кезде көрсету жері мүмкін. Достарын ұрып жері мүмкін. Енді ол жаңағы айтпайды, ол мен жылап тұрмын деп. Ер адам мен әйел затының психологиясында айырмашылық көп. Нәзік жандыларда табандылық, шыдамдылық пен мейірбандылық қасиеттері ер адамға қарағанда жоғары дамыған. Аналарымыз жайында бір қолмен бесікті, бір қолмен әлемді тербейді деген сөз жайдан жай айтылмаған. Мықтылығы сол әкеңді тыңда деп тәлім бере отырып, сыйлата біледі. Шын мәнінде әкеміз қабырғасымен кеңеседі ғой. Ер адам мықты болғанымен кездескен сәтсіздікке морт сынғыш келеді. Әйелдің ақылынсыз, демеуінсіз өмірден түңіліп кетеді. Тіпті бір өзі әкенің де, ананың да орнында жүрген әйелдер де жетерлік. Десекте біздің ділімізде ер адамның тұғыры биік, әрдайым солай болуы керек. Әйел жағынан айтатын болсақ, әйел адамда әрқашанда нәзіктік деген ұғым болу керек. Сосын мен деген ұғым болу керек. Ол өзінің жаңдай ер адамның арасында жаңдай әртүрлі кеспеушіліктер болуы мүмкін. Ол әрқашанда өзінің жаңдай кемшілік жағын көрсетуде емес, маңызды өзінің жаңдай мейірімді, кешірімді жан екенін әрқашанда көрсете білу керек. Әрбір отағасының бойында кішкентай балаға тән ерекше еркелік бар. Жан жарына көбірек сүйеніп, оның тағы бір баласындай кейіпке енгісі келеді. Жүрек жылуын айналасына шашып жүретін әйел заты психологиялық тұрғыда әрдайым кешірімді. Қамқор әрі жақынның жанын түсінуші. Ер тарапынан келетін болсақ, ер адамдар әрқашанда арыстан болуға тырысу керек. Ол жаңағындай әйел адамның жаңағындай кез келген әртүрлі жаңағындай реніштер болсын, оны бетіне басып айту да емес. Ол өзінің жаңағындай әйелін жақсы көретін болсын, қызы болсын, тек оған әрқашанда қолдау көрсете білсе, міне сонда ғана ол арыстан деген жаңағындай атауға ие бола алады. Ер адамның психологиясы әрдайым асыраушы, отбасының тірегі болып қалыптасуға негізделген. Әйел адам жанын ауыртқан мәселені көз жасына ерік беру арқылы шешетін болса, ер адам осы орайда бекем, тығырықтан тек санасына жүгіну арқылы шығады. Әлсіздігін көрсету ер адам үшін жат қылық. Ағамның отбасынан дейік, да, олардан байқаймын, я... яғни бұлай бір-бірін түсіне білуі, қолдау көрсетуі кезінде, мысалға, кейде сөйлемеу қажет болатын ситуацияда ол үндемей қала салу, я жеңгемнің, яғни
сол сияқты, я әпкемнің де сонда отбасында да байқаймын. Әйел мен ер адамның психологиясындағы айырмашылықтар жер мен көктей. Нәзік жандының тұрмыстық өмірге жақын болуы табиғатынан қалыптасқан мінез құлық екені рас. Ер адам әйелде кешірімді болмаса да барлық мәселені шешуге белін бекем буа кірісед. Ер мен әйел бір-бірінсіз өмір сүре алмайды. Ол табиғаттың заңы. Отбасының берекесі тыныштық пен жанұяның жылылығында. Бұл орайда көп нәрсе әйелге байланысты. Кез келген әйел өзі лайықты ер адамға сыңар болады. Ер мен әйел бір-бірін сүйіп қана қоймай, түсініп сыйласа, одан асқан бақыт жоқ. Лаура Қуанышова, Ильхам Аюпов, Жаңа күн. Мәди Құрманғожаев, жас спортшы. Алматы облысы, Іле ауданының тумасы. Спортқа 12 жасынан келген. Жаста болса, бразилиялық джиу-джитсу спорты бойынша әлем чемпион атанған. Болашақта халықаралық олимпиада жарыстарында бағын сынап көргісі келеді. Мәди, қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Студиямызға қош келдің. Таңды сен спортпен қарсы алатын шығарсың? Иә, спортпен қарсы алам. Не істейсің сонда таңертең тұрған кезде? Таңертең тұрғанда 6-да әрдайым жүгіріп тұрамын. 10-15 минут, жарты сағат күшіме қарап. Қайда, далада, таза ауада ма? Таза ауада, иә. Километрмен санамайсың сонда? Уақытпен. Тек қана уақытпен. Иә. Жүгіргенде қалай жүгіресің сен? Жеңіл жүгіремін бе әлде? Басында жеңіл жүгірем, ақырындап қосып-қосып тез-тез жүгіре бастаймын. Түсінікті. Мәди, жалпы енді джиу-джитсу туралы айтып берсең, бұл қандай спорт? Бұл күрес қой, мен білуімше. Иә, күрес, жерде жатып көбінесе күресеміз. Шет елдерде бұл күресті шахмат ойынына теңейді. Өйткені бір приемнан екіншісіне, үшіншісіне өтіп кетуге болады. Бір-бірімен байланысты болады. Немесе сенімен күресіп жатқан адам сен прием жасаған кезде ол сенің приемның екінші приемға кетіп қалады. Иә, ұтылып барып, ұтып кетуі мүмкін. Көбісі түсінбеген адам ойлайды, аста жатқан ұтылып жатыр деп. Бірақ бізде қарама-қарсы аста жатқанда ұтып барады. Керісінше. Кейбір спортшылар мысалға астыда жатып күрескенін жақсы көреді, оларға ыңғайлы болады ғой мысалы. Иә, бізде көбінесе әр спорт сияқты тұрып бастаймыз, бірақ бастағаннан кейін отырамыз. Партер дейді ғой. Партер. Партер. Аха, түсінікті. Мәди, сен жалпы неге осы джиу-джитсу спорт түрін таңдадың? Неге бокс емес, қазақ күресі емес, тэквондо емес, бірақ джиу-джитсу? Маған бұл спорт өзіме қатты ұнады. Бұл спортты кімге еліктейсің сен? Бұл спортты Грейсиге емес пе? Жоқ. Бұл спортты негізі менің ағам спортқа қатты жақын адамда. Соған қарап өзім еліктей бастадым спортқа қарай. Қазір ең бірінші жаттықтырушым Нұрсұлтан Орынбасаров. Қазір соған еліктей бастадым. Төлеген Кумаров деген бизнес президент, топ-тим клубтың президенті. Қара белбеу алғым келген, солар қара белбеуге өзім артынан қуып жатырмын. Қазір қандай белбеуде? Қазір оранжевый белбеу. Бізге Қазақстан топ-тиміз өзіміз қаладағы клубта Арари деген қара поясты бразилиялық жаттықтырушым берді. Ал сен ең алғашқы жарысың есіңде ме? Енді әр спортшының ең бірінші жарысы есінде деп ойлаймын. Ең басында ішінде сезім болады, қорқыныш сезімі. Бірақ күреске татамиға шығар кезде оның бәрі ұмытылады. Ойлайсың, татамин алдында ойлайсың, не істерімді білей, қазір осыны істеймін, былай істеймін. Бірақ оның бәрі ұмытылады. Өзің жасай бересің, не тренировкада жасатын, соның бәрін жасай бересің. Ең басында үшінші орын алдым. Қазақстан. Қай жерде болды? Абылайхан спорт клубында. Қазақстанда өзіңізде? Иә, Қазақстанда өзімізде. Сол жерде үшінші орын алып шықтың ғой? Иә, Қазақстан бойынша. Мәди, сен қазір әлем чемпионсың. Иә. Ал ақтық жарысқа шыққан кезде жекпе-жекке кіммен шықтың? Ақтық жарыста қазақпен шықтым, бірақ ол қазақ Дубайда тұратын қазақ екен. Қазақ десе қазақ қой, күші деген көп. Енді арен-арен, балмен 6-да 6, 4-те 4 болдық.
жетіде жеті болдық. Ең соңғы 3 секунды болды. Отлам деп ойладым. Бірақ есіме түсті. Қазақтың неге мен бұдан жаман ба деп. Қазақтың туын көтергім келді. Оның несі қателігі болды. Жан басқа лақтырайын деді. Лақтыра алмай қойды да артына шығып кеттім. Енді 6-6 болды. Менде ұтатын жақсы позиция болды. Соған қарап мен орын алдым, бірінші орын алдым. Ол жігіттің салмағы қандай еді? Жалпы сен өзің қандай салмақ дәрежесінде шығасың? Өзім ол кезде 51-де 51-ге шыққам. Қазір Арлан Грип 8 болды. Бізде ай сайын өтіп тұрады, 2 ай сайын. Соқта бірінші орын алдым 53 килограммда. Қазір весім 55. Салмағың 55 килограмм. Салмағым 55. Ол жігіттің аты кім жаңағы, Дубайдағы қазақ жігіттің? Атын есімде жоқ, фамилиясы есімде, Қошманбет. Кәдімгі өзіміздің қазақтың тегі екен. Мәди, сен енді ірі халықаралық жарыстарға шығып отырасың. Жалпы осы джиу-джитсу спортынан қай ел алда келе жатыр? Қай елдің спортшылары ең мықты осы спорт түріне? Енді айтады ол бразилиялық джиу-джитсу болғанда, бразилиялықтар, олардың қанында деп айтсақ та болады. Өздерінің спорттары ғой енді ойлап шығарған. Иә, өздерін. Бірақ арабтар осы спортқа қатты қызығып, көптеген қарапойыстарды өздеріне жалдап жатыр, үйретсін деп. Енді қазақтар әлем жарыстарында өте жақсы результаттар көрсетіп жатыр. Үлкен деңгейде көрсетіп жатыр. Үлкен деңгейде. Ал алдағы уақытта қандай сайыстарға қатысасың? Алдағы бізде джиу-джитсу тағы бөлінеді. Біз кимономен күресеміз ғой. Тағы разгардпен күресуге болады. Разгард шорты. Сол енді ол киімнің түрлері ғой. Иә. Ким. Сол енді үлкен ерлердің ішінде қасым келіп жатыр. Өзімді сынағым кетіп отыр. Сонда жасы және салмағы жағынан өзіңнен басым түсетін адамдармен күресемін. Айтады ғой, ұтылмайтын адам болмайды деп өзімді сынағым келіп тұр. Сәттілік. Мәди, жалпы біздің елімізде бұл спортқа қызығушылық қалай? Жастардың қызығушылығы? Жастардың қызығушылығы енді-енді басталып жатыр. 3 жыл бұрын, 4 жыл бұрын джиу-джитсу енді дамып жатқанда жарыста 1-2 адам болатын, бір весте, бір жаста. Бір салмақта. Бір салмақта. Ал енді көбейе бастады. Кейбір кезде 15 болады, 5 адам болады. Мен ең көп болғаны осы Қазақстан 15 адаммен күрескен. 15 адам емес, 5 рет шығып отырған. Ал әлем чемпионатында өз весімде 35 адам болатын. Осы джиу-джитсу қарап, осы Америка құрама штаттарында UFC, MMA деген болғанда қарап отырасында бразилиялық джиу-джитсу көп қолданады партерда. Ал Мәди, біздің студиямызға келіп, қызықты әңгімемен бөліскеніңіз үшін көп-көп рахмет. Ал енді біздің көрермендерге жылы лебіздерің болса, мархабат. Қазақстандықтарға айтарым, спортпен айналыса беріңдер, денсаулықтарың жақсы болсын. Көптеген биіктіктерге жетіңдер. Ой, рахмет, Мәди. Саған да біз үлкен жеңістер тілейміз. Біздің Қазақстанның көк байрағын әлемдік деңгейде биік шыңдардан, биік талардан көрсете бер. Сәттілік саған. Құрметті көрермендер, бағдарламаны әрі қарай бейне материал жалғастырады. Сахнада өзім барынша еркін ұстайтын, ерекше ырғақты даусы бар Серікбол Сайлаубектің айтар жаңалығы бар. Қазіргі таңда өзекті мәселелердің бірін айналған қалада кептеліске байланысты бейнебаян түсірмекші. Мына енді Алматы қаласында кептеліс бар ғой. Орысша пробки дейді. Ол мысалы жұмысқа барсаң кептеліске түсіп қаласың. Сол бір тақырыпты қозғағымыз келіп отыр. Соны бейнебаянда соны түсіріп, соны көрермендердің алдына әкелеміз. Енді қолымыздан келгенше бар ойымызды жүзеге асыруға тырысып жатырмыз. Серікбол сұхбат барысында тек әншілік емес, әртістік қабілетім де бар деп мақтанып қалды. Тіпті жақында киноға да түсіп үлгеріпті. Өмірде әзілқой жайдары мінезді Серікбол әлгі фильмде өзінің мінезіне қарама-қайшы кейіпкердің рөлін сомдай деген. Қазір енді былай ғой. Бәрі кино түсіріп жатыр. Е? Ол сол салада маманы болсын, маман болмасын, бәрі кино түсіріп отыр. Соған біз енді қалай айтсам болады, Серікбол деген кино түсірдік.
жерден қалай енді кішкене ана қалжыны бар, әзілі бар жаңағы енді сондай бір. Және екінші кино жаңағы түсіп атқан Ринат Басид, Азия тобындағы Ринат бауырымыз түсіріп атыр. Бұл жерде Севе Махмуди жаңағы әріптесіміз түсіп атыр басты рөлдерде. Мен енді бір қалай айтады, орысша айтады ғой, второстепенная главная роль. Соны сомдап атырмын, ол жерде мен бандиттің рөлін ойнаймын. Деп жаңағындай. Енді әртіспіз ғой біз. Мен тек қана әнші емес, актермін. Қазақ эстрадасындағы ең үздік қыздардан құралған кешу тобы әрқашанда қызу жұмыс үстінде. Олар соңғы бейнебаяндарының ізін суытпай тағы да жаңа клип түсіруде. Әр уақытын алтындай бағалайтын топтағы ең қатаң тәртіпті ұстанатын Ақбота қыздардан бөлек киноға түскен болатын. Жақын арада телеарнадан көресіздер. Ақботаның алғашқы рөліне өздеріңіз баға беріңіздер. Қазақстанға белгілі режиссерлардың бірі Асқар Ұзабаев, сол кісінің «Гламур» «Тілядур» деген киносында басты рөлді сомдадым. Ауылдан келген ер мінезді, қылықты, ерке, бұзық, айтқанынан қайтпайтын, айтқан дәлелдейтін қыз, әпкесіңізді қалаға келген қыздың рөліне. Бұрынғы Сағынұр тобының екс мүшесі Алия Әбілқайыр сахнадан көрінбей кеткен еді. Бойжеткен шоу-бизнес әлеміне қайта оралмақшы. Алайда басталған ісі өнбей алдынан қара мысық кесіп өтіпті. Жаңа ән шығарып Таиланд елінде армандаған бейнебаян түсірді. Алайда елге қайтып келе жатып, алан ғасырлығының кесірінен көлігінде тұрған техникалары мен бейнебаян материалдарын орлатып алған. Сонымен аузы күйген үрлеп шеді демекші, Алия қыз бүгінде өз елімізде қасықпай клип түсіруге дайындалып жүр. Бірінші рет шығуымыз клип түсіру үшін шетелге. Бір жағы демалысты да қосайық деп, көріп қайтайық деп барған болатынбыз. Сонымен екі әнге бейнебаян түсірдім, «Сүйем» деген ән және «Ақ сезім». Сонымен енді өкінішке орай ма, жоқ керісінше ма енді білмеймін. Келгеннен кейін бір айдың, екі айдың төңірегінде ма, жаңағы аймақты түгел ұрлап кетіп, ішіндегі материалдың бәрінен айырылып қалған жағдайымыз бар. Содан кейін бейнебаян түсірмедім, бірақ ниет бар бұйырса. Әзірге жұлдыздар жайлы айтар жаңалығымыз осы. Бәлкім келесі жолы сүйікті әншілеріңіздің жаңа туындысымен танысып қалуларыңыз әбден мүмкін. Нұржан Қасаболатов, Алмас Әбдешев, «Жаңа күн». Бұл «Жаңа күн» бағдарламасы. Дүйсенбі мен жұма аралығында әр таң сайын көрерменге қызықты ақпараттар, пайдалы кеңестер легін біз ұсынамыз. Таңды «Жаңа күнмен» бірге қарсы алыңыз. «Жаңа күн» жарқын таңның кепілі. Адамзат баласының өмірі қоршаған ортамен тығыз байланысты. Себебі біз өмірімізге қажет нәрсенің барлығын қоршаған ортадан аламыз. Табиғат аясында мекен ететін жан-жануарларға да ерекше көңіл аудару керек. Оларды жақыннан тану, не болмаса тілдесу біз үшін маңызы зор. Ауылда өскен балалар үшін бұл таңсық нәрсе емес. Қалада өскен балаларға ерекше құбылыс болуы мүмкін. Жан-жануарлардың жанына жақындап келіп, оларға өздерінің қолдарымен тамақ беру, сипап көру ерекше әсер қалдыратыны сөзсіз. Бұл жағдай балаларды табиғат аясында өздерін еркін сезінуге, қорқыныш сезіміне бой алдырмауға көмектеседі. Қалада тұратын бүлдіршіндер үшін бұл орын шынымен қызық. Себебі олардың күлімдеген бет жүзінен байқауға болады. Ал бұдан баланың ой өрісі мен сезімін дамымаса кемімейді. Керісінше психологиялық тұрғыдан алғанда баланың жануарлармен байланыс жасауы оң нәтиже беретін көрінеді. Былайша айтқанда жаңа дүниемен танысқанмен бірдей дейді мамандар. Жануарлармен тілдесу бұл тек балалар үшін емес, ересек адамдарға да оң әсерін тигізеді. Әсіресе жалғыз басты адамдар үшін таптырмас ермек. Ал қала жағдайында тұратын балаларға бұл өте пайдалы. Олар жануарларға өз қолдарымен тамақ беріп, не болмаса ойнап, көңілдері бір сергіп қалады. При этом они составляют около 11 видов. Жануарлармен тілдесу тек адамдарға шаттық пен көңіл күй сыйлап қана қоймай, күйзеліске қарсы терапия бола алады. Яғни күйзеліске ұшыраған адам хайуанаттармен бір сәтке болса да уақыт өткізсе дертіне таптырмас дауа болмақ. Сондай-ақ қорқыныш сезімінен арылуға көмектеседі. Тіпті адамды жігерлендіріп өмірге деген құштарлығын күшейте түседі. Сіз білесіз бе, біріншіден мен хайуанаттар бағында осындай жануарлармен байланысуға, олармен тілдесуге мүмкіндік пайда болғанына қуаныштымын. Неге десеңіздер, біз қалада тұрамыз. Бізде қала сыртына, табиғат аясына серуендеуге мүмкіндік жоқ. Сондықтан бұл балаларымыз үшін де өте жақсы. Олар мұнда жануарлармен ойнап, оларды тамақтандырып, кішкене болса да сергіп қалады.
Тіпті қазіргі балаларды гаджеттен айыру мүмкін емес қой. Ал мұнда табиғат аясында олар гаджет деген нәрсені мүлдем ұмытады. Отбасымен бірге табиғат аясына серуендеуге не жетсін. Бұл бір тамаша демалыстың кепілі емес пе? Нұржан Қасаболатов, Вильхам Аюпов, Жаңа Күн. Әр таңды жаңа күнмен бірге қарсы алыңыздар. Қызықты ақпараттар мен кәделі кеңестерді назарларыңызға ұсынамыз. Сонымен қатар жаңа маусымда Хабар арнасы бір қатар қызықты жобалармен қуантады. Талантты жастардың бағын сынар алаңы «Биле Қазақстан» жобасы көрерменге жол тартады. Хабар арнасын көріп, қызықты жаңалықтардан хабардар болыңыз. Ал біз бейне материалға кезек береміз. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Әрине, таңмен бірге таласа ояну керек. Кейбең тіршілік тағы да бар, бірақ жайлы жастықтан бас көтергіміз келмейтін сәттер болады. Біз бүгін жастықтың жасалу жолына тоқталамыз. Және өздеріңіз көріп отырғандай, соңғы үлгіде декоративті жастықтар өте көп. Мысалы, пішіндер өздеріңіз көргендей кәмпит тектес, және торт секілді, барлығы да сондай тұтынушының талғамына сай, талабына сай жасалады. Бүгінде жастық тек қана жатын бөлменің маңызды бөлшегі ғана емес, кез келген орынның да сән беруші жабдығына айналды. Тігін шеберханасының тігіншілері пайдалы кеңестерімен бөлісіп, жастық жасаудың тиімді әдістерін көрсетеді. Мұқият қарайық. Подушки шьют. Ең алдымен жастықтың қай бөлмеге қандай жиһаз жабдығына таңдалатынын анықтаймыз. Мысалы, еден төсеніші, перде немесе жиһазының түстері сай келмей қалса, уайымдамаңыз. Декор жастықтар түстердің айырмашылығын білдірмей жібереді. Ол үшін мата таңдаймыз. Түс қағаздардың немесе жиһаз түсіне сай етіп аламыз. Сделать подушками. Матаңызды таңдап алғаннан кейін, демек, пішінін ойластырамыз. Тігін шеберханасының жетекшісі Әсел Бесекованың айтуынша, жастықтың сыртын безендіру түрлі үлгіде жасалады. Ол маманның шеберлігіне байланысты, тіпті екі түсті біріктіруге де болады. Тігістері білінбес үшін арнайы жиектегіш, жылтыр жіптерді қолданыңыз. Или интерьер не жастықтың тысы жұмсақ жиһазға орындыққа сай таңдалса тіпті жақсы. Егер бөлмедегі бірнеше түспен байланыстырғыңыз келсе, ол да қиын емес. Матаның теріс қабатының тігіш жүргіземіз. Оны жапсырмалы жабдықпен де бекітуге болады. Вот, например, ал жастықты жууға белгілі бір пішінге келтіру үшін ішіне салынатын мамықты да дұрыстап таңдап алу керек. Түршіктелген жасанды синтетикалық мақтаны салсаңыз, жууға да ыңғайлы әрі тез кебеді. Бывает классические. Обычно утка. Айта кетейік, жастықтың ішіне түйіршіктелген мақталарды саларда жақсылап қопсыту керек. Ақырын баппен отырып, бір-бірінен ажыратыңыз. Сонда көлемді болады. Тығыздап салғандарыңыз жөн. Кейін де тыстың сыртынан қопсытамыз. Ішкі қабатына бекітпені орнатамыз. Тыспен де, тыссыз да жууға болады. Жастық жасау тәсілімен де таныстыңыздар, мамандар кеңесі пайдаға жарап қалар. Дизайнерлердің айтуынша, соңғы үлгідегі жасалатын жастықтар тіпті қабырғаға да бекітіледі. Әрине, ол бөлменің декорына байланысты. Өздеріңіз көріп отырғандай, мысалы, мынау жастық тура кәмпиттерсіз. Баланың бөлмесіне арналған ерекше бір туынды болмақ. Марал Сатқанғалиева, Алмаз Абдешев, Хабар, Жаңа Күн. Жаңа күн бағдарламасы бүгінгі күннің көңілді өтуіне өз септігін тигізді деп ойлаймыз. Бағдарламаны ары қарай әріптестеріміз жалғастырады. Жаңа күнді сіздермен бірге қарсы алған Дәстен Шәкіров және мен Гүлбаршын Заирова. Алдағы демалыс күндеріңіз қызықты сәттерге толы болғай. Арманы түлегі бір, қорғаны түрегі.
жаныңа ізге құйып, нұр көңілім көкке тиіп тұр, болашақ нұрлы.